Соңғы жылдары елімізде неке бұзу фактілері көптеп тіркелуде. Былтырғы жылдың өзінде Қазақстан бойынша 137.797 жұп заңды тіркеліп, 55.000 ерлі зайыпты ажырасқан. Сонымен қатар қоғамда туындайтын ұсақ даудамайда көбейіп кеткен. Осы мәселелерді алға тартқан шымкенттік судьялар арнайы жиын өткізді. Қоғамдық мәселелер қоғамдық ұйым өкілдерімен талқыланды. Қол сынса, жең ішінде, бас жарылса, бөрік ішінде. Ата бабаларымыз ұсақ дауды ушықтырмаған, дейді судьялар. Сол ата дәстүрі негізінде медиаторлардың санын арттырып, біршама құқық бұзушылық сотқа дейін өз шешімін тауып жатыр. Бұл жоба барлық тарапқа материалдық және психологиялық жағынан тиімді болады. Ауыр қылмыстар болмайды, әрине ол жеңіл және жеңіл дәрежедегі, сонымен қатар мынау шарттық даулар бойынша, мынау неке және отбасы дауларынан туындаған, заңдарынан туындаған даулар бойынша, өйткені қазіргі таңда баланың алименті бар, басқасы бар деген сияқты көптеген даулар шешуге болады, оны сотқа жеткізбей шешуге болады. Ауыл аймақтарда өз арасынан бисайлау соңғы жылдары үрдіске айналды. Алайда белгілі білімі мен құжаты жоқ билердің қауқары да сөзінің салмағы да жоқ. Ардагер судья Ақылбек Елшібаев ұсақ даулардың алдын алу үшін билердің мәртебесін көтеру керек деген ойын ортаға салды. Даудамайдың санын кеміту тек заң органдарына ғана емес, жергілікті билікке де тиімді. Сондықтан әкімшілік бітімгерлік істі қолға алғандарға қолдау көрсету керек. Өйткені бірінші кезекте атқарушы билік президенттің жергілікті жердегі өкілі болғаннан кейін осы мәселелерді өте аудан көлемінде мөлтек аудандарда көшелерде болып жатқан даудамайдың бәрі ол атқарушы билікке де қатысы бар деп ойлаймын. Сондықтан атқарушы билік бұл мәселені жете көңіл бөле отырып оны дұрыс жолға қою, осыған көмек көрсету мәселесінде өзінің қол ұшын беру керек деп ойлаймыз. Ал Абай аудандық сотының судьясы Еркен Отарбаев ажырасудың алдын алу бойынша өзінің жобасы бар екен. Неке бұзу туралы арыз тастаған отбасылармен аптасына бір рет өзі кездеседі екен. Қоғамдық ұйым өкілдері мен ардагер имамдардан құралған топ ренжіскен ерлі зайыптыларға басу ақыл кеңес айтады. Бүтін отбасының бұзылуының себеп салдарын анықтауға тырысады екен. Айтқандай, судьяның айтуынша неке бұзуға алып келетін жайттардың басым бөлігі зинақорлықтан. 8 отбасы келіп отырса бір отырыста, соның мысалы шөп салды көзіне деген 5-еу, яғни қазіргі таңда негізге алатқан. Кейбір кезде бағанағы спирттікке, ішімдікке жол берген азаматтардың семьялары мысалы 4-еу болып отырады. Сонда әр саладан негіздермен сотқа келіп отырады. Бірақ ең өкініштісі осының ішіндегі сол келген бір аптаның ішінде келгеннің ішінде сол ажырасқан, егер де топтар сол келген тараптар ажырасса 36 бала толыққанды емес жетімдер санына жатады екен. Дауларды соттан тыс шешу әдістерін қолдану және отбасылық қатынастарда туындайтын дауларды алдын ала реттеу тақырыбында өткен жиында бірқатар шешімдер қабылданды. Аудандық әкімдіктерде қоғамдық ұйымдар мен заң қызметкерлерінен тұратын кеңес құру, әр мекемеде ұсақ дауды даурықтырмай отыратын комиссия құру секілді жобалар мақұлданды. Сонымен қатар билер кеңесінің құрамын қайта қарап, олардың құрамын даудамай шешуге қауқарлы азаматтардан жасақтайтын болды. Кенжехан Дүйсенбі, Руслан Тілеуберді, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.